Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасынын кезекті жаңалықтары жарияшы мен Алия Зейнабдинова. Түркияның Аланья қаласында қазақстандық туристер мінген автобус апатқа ұшырап, екі кісі қаза тапты. Жергілікті төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша, автобус жүргізушісі мен оның жанында отырған гид Украина азаматы қайтыс болған. Көліктегі 12 жолаушының оны жарақат алған, алтауының жағдайы ауыр. Олар жақын маңдағы ауруханаларға жеткізілген. Шағын автобус қазақстандық туристерді әуежайға апара жатқанда жүк көлігіне соғылған. Қазір тергеу амалдары басталды. Қазақстан сыртқы істер министрлігінің мәліметінше, Анталиядағы бас консул отандастарымыздың жағдайын білу үшін оқиға орнына аттанды. Түркияның Карс провинциясында да жолаушылар автобусы апатқа ұшырады. Қалааралық тасымалдағы қоғамдық көлік 120 метр биіктіктен құлап, 6 кісі қаза тапқан. 23 адам жарақат алды. Оның біреуінің жағдайы ауыр. Қазір жедел құтқару топтары көлік астындағы жолаушыларды шығаруға кірісіп жатыр. Жарақат алғандар арнайы тікұшақпен жақын орналасқан ауруханаларға тасымалданып жатыр. Автобус апат болған көпірдің ұзындығы 574 метр, ал биіктігі 120 метр екен. Филиппинде қайық апатынан қаза тапқандар саны 27-ге жетті. Бейсенбі күні Манила қаласы маңындағы көлде қайық аударылған болатын. Жағалау күзеті келтірген мәлімет бойынша қатты желден шошынған жолаушылар үрейге беріліп, борттың бір жағына жиналып қалған. Сол кезде тепе-теңдік бұзылып, су көлігі аударылып қалған. Әзірге нақты қанша жолаушы болғаны белгісіз. Құтқарушылар 40 адамды судан алып шыққан. Қазіргі кезде іздестіру-құтқару операциясы жалғасып жатыр. Тайландта пиротехникалық тауарлар сақталған қойма жарылып, 12 адам қайтыс болды. Арасында балалар бар. 100-ден астам азамат жарақат алған. Жойқын жарылыстан ондаған үй бүлінген. Қазір оқиға орнында құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Алдын ала дерек бойынша апатқа дәнекерлеу жұмыстарының дұрыс жүргізілмеуі себеп болған. Қазақстан түркі елдерінің кәсіподақ ұйымын құру туралы келісім жасады. Мұның құрамына Қазақстан, Әзербайжан, Түркия және Өзбекстан кіреді. Қырғызстан ұйымға бақылаушы мәртебесінде қатысады. Бұл туралы Қазақстан кәсіподақ федерациясы хабарлады. Халықаралық ынтымақтастық түрік мемлекеттерінің бірігуіне берік негіз болады. Тәжірибені ілгерілетіп, еңбек нарығындағы жағдайды өзгертуге мүмкіндік береді. Жаңа ұйымның жұмысы еңбеккерлердің әлеуметтік, кәсіптік, экономикалық құқықтары мен мүдделерін қорғау шараларын біріктіруге бағыт. Ақтау қаласы мен Мұнайлы ауданында ереже бұзған көлік жүргізушілеріне 22 миллион теңгеге жуық айыппұл салынды. Әкімшілік полиция басқармасының мәліметінше 10 миллион 568 мың теңге мемлекет пайдасына өндірілген. Маңғыстау облысында сергек бақылау жүйесі 1 шілдеде іске қосылған болатын. 148 бейнекамера 18 шілдеге дейін тест режимде жұмыс істеді. Қазір барлығы жолдағы заң бұзушылықтарда жедел тіркеп жатыр. Мәлімет бірден процессингтік орталыққа келіп түседі. Мұнда әр бейне жазба 30 күн сақталады. 108-і Ақтау қаласы бойынша, 40 Мұнайлы ауданы бойынша. 8 күн ішінде сергек арқылы 2171 құқық бұзушылық дерегі анықталып, олар ішінде 21 миллион 971 мың теңге айыппұл салынған. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 811 бабының 1 бөлігіне сай 7 тәуліктің ішінде салынған айыппұлдың 50% төлеуге мүмкіндіктер қарастырылған. Атыраулық зейнеткерлер ағылшын тілін меңгеріп жүр. Құрметті демалыстағы ата-әжелер арнайы оқу орталығында тегін білім алады. Қазір 30-дан астам зейнеткер шет тілін үйреніп жатыр. Мұндай бастама облыста былтыр қолға алынған. Алпыстоғы жастағы Нұрсұлу Қонақбаева осы орталықта 4 ай бойы ағылшын тілімен керіп жүр. Бұрын оқымаған шет тілін түсінет және қатесіз оқи алады. Жуырда курстың екінші деңгейін аяқтап, үшінші кезеңге көшеді. Тіл үйренуге деген қызығушылық шетелге шыққаннан кейін пайда болды, дейді зейнеткер. 3-4 жыл бұрын жаңағы Дубайға барып, балдарменен сонда ешқандай не жасай алмадым. Жаңағы бірдеме сатып алайын десем өздігімнен. Соған тілім жетпей қиналдым, сол себепті мында келіп оқуға келдім. Шетелге шыққанда жақсы, сосын үйде немерелеріңді көмектескенде жақсы.
білмеген жерін қосылып бірге айтып отырасың. Бірақ біздің балдарымыз қазір бізден де жақсы ғой. Біздің кезімізде ағылшын тілі болған жоқ, оқытқан жоқ мектепте. Бұл оқу әдістемелік орталығына 60 жастан 75 жасқа дейінгі 30-тан астам зейнеткер келіп жүр. 10-ға жуық оқытушы білім береді. Ағылшыннан бөлек қазақ және орыс тілдері де үйретіледі. Тілді оқыту бағдарламалары Қазақстан Республикасының стандартына сәйкес жасақталады. Оқытушыларымыз білікті мамандар, тәжірибесі мол мамандар. Олар әр сабағын тиянақты дайындап, оқыту әдістерін іріктеп, сабақтарын қызықты және таңды өткізуге жоспарлап жүреді. Тыңдаушылардың құрамы ұйымдардың, мекемелердің, жеке тұлғалардың сұраныстары бойынша іріктеледі. Жас ерекшеліктері 20 жастан бастап 75 жасқа дейін. Былтыр орталықтан 17 зейнеткер қазақ, орыс және ағылшын тілін оқып сертификат алған. Ал биыл 30 атыраулыққа тіл үйрету жоспарланып отыр. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау. Батыс Қазақстан облысындағы Хан ордасы мен Озерное ауылында балаларға арналған демалыс орындары салынады. Нысандар жыл бойы жұмыс істейді. Биыл өңірдегі 2-10 сынып оқушыларының 88% жазғы лагерлерде демалуға мүмкіндік алды. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. 6-шы сынып оқушысы Айым лагерге Тасқал ауданынан келіпті. Өз отрядындағы 33 жеткіншекпен бірге Деркөл өзенінің арғы бетінен бір күндік жорықтан оралған беті. Өздері тамақ пісіріп, алау жағып, шатырда түнепті. Алған әсері ұшан теңіз. Өте керемет сәттерді бастан кешірдік. Алауда отырып, ән шырқадық, бір-бірімізге деген қандай сезімімізді айттық. Алыс жол болса да, жаяу жүрсек те соның өзі қызықты. Ертең осы сәттерді алып күліп отыратын боламыз, болған өмір ұқсайды болмағанға деп. Бұл туристік сауықтыру кешенінде биыл жазда 2000-ға жоқ бала демалады деп жоспарланса, соның 900-іне жолдама Қазақстан халқына қорынан берілді. Облыстың әр түкпірінен жиналған оқушылар 10 күн бойы қаланың көрікті жерлерін аралайды. Спорттық туризмнің әліппесін таниды, табиғат аясына шығады, түрлі сайыстарға қатысады. Көңілді, өте көңілді. Ішім пыспайды. Анда телефон қарап отырамын, не жоқ. Үнемі топтық жұмыстармен, үнемі бірлікте жүреміз. Мысалы, походқа барған кездерде өте көңілді болды, суға түстік. Бүгінгі күні қазақ халқына деген қорынан балдар деген біздер уже 5 ауысымда 625 бала уже демалып отыр. Бәрі деген ауданның балдары демалып отқан. Ол деген жаңағы деген бәрі қадағаланып, өздері деген жаңағы әр ауданның білім бөлімдері өздерінің балдарын жинайды. Сіздің ол тізімді деген облыстық білім басқармасына береді. Каникул басталғалы Батыс Қазақстандағы оқушылардың 88% жазғы демалыспен қамтылған, оның басым бөлігі мектеп жанындағы лагерлерде тынықкан. Өңірде жалпы қала сыртында 19 лагер болса, тағы 2 демалыс орны салынбақ. Хан ордасы ауылындағы лагер құрылысы келер жылы, ал Озерное ауылында 26 жылы басталады. Бөкердас ауданында 100 орындық, Бәйтерек ауданында 400 орындық. Облыс бойынша талдаулар жүргізілген кезде, енді Бөкердасында өздеріңіз білесіздер, көне тарихи жаңағы жеріміз бар, Жәңгір хан. Жаңа хан ордасы ауылы сол жерде жаңадай таңдалды. Ол жерге деген басқа да өзіміздің облысымыздың ғана емес, одан басқа басқа өңірлерден де жаңадай оқушыларымызды тарту мақсатында сондай тіп таңдалды. Және Бәйтерек ауданында жаңа Озерное деген ауылда демалуға жаңадай қолайлы жағдай туғызылған. Күні бүгін демалыс орындарының жоба сметалық құжаттары жасақталып, өзге де әзірлік жұмыстары жүріп жатыр. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Қанат Махмудов, Эльдар Аюпов, хабар 24. Бурабайда халықаралық балалар құрылтайы өтіп жатыр. Дәстүрлі шараға Ресей, Қытай, Моңғолия, Қырғызстан, Өзбекстаннан 300-ге жуық қазақ балалар келген. Олар Ақмола облысының тарихи жерлерін аралап, мәдени танымдық шараларға қатысады. Спорттық және зияткерлік ойындарда өзара бақ сынайды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, осындай іс-шара шетелдегі қазақ балалардың атамекенмен байланысын нығайтып, патриоттық сезімін оятады. Алты бағдарламыз бар. Ол тек қана тәрбие жөнінен ғана емес, ол ерте кәсіптік бағдар беру, болашақ дағдыларын қалыптастыру, сауықтыру спорт іс-шаралары және біздің мынау ұлттық тәлім тәрбие, патриоттық сезімді ояту деген сияқты сол жұмыстармен айналысамыз. Оның шеңберінде біздің салт-дәстүрмен таныстыру, киіз үй бар, біздің тарихи жерлерімізді аралап сол мәдениетімізбен таныстырамыз.
Бүгін Астанада Қазақстандағы ең үлкен пазл құрастырылды. Жалпы аумағы 200 шаршы метр болатын мозаикалық туындынан жаңа адамдар жастар қозғалысының белсенділері мен қала тұрғындары жасап шықты. Болашақтың қаласы деп аталатын картинада елорданың келешектегі келбеті салынған. Тіпті пазлдағы суреттердің өз ерекшелігі мен астарлы ойы бар. Қала жұртын қызықтырған мозаиканы тілшімізде көріп қайтты. Мың жарым дана мозаика бөлшектерінен тұратын пазлды құрастыру үшін 50 адам білек сыбана кірісті. Идея авторы Астананың келешектегі келбетінен бөлек бас шаһардың бүгінгі түйткілді мәселелерінің шешім тапқан көрінісін туынды арқылы көрсеткен. Мысалы, жыр болған LRT құрылысы, кіші Талдыкөлдің тағдыры, 5G жылдам интернет желісі сияқты бас аяғы 30-ға жуық проблеманы алып мозаикалық пазлда бейнелеген. Қазақстандағы ең үлкен пазлды құрастырып жатырмыз. Оның размеры 200 квадратный метр. Біз әртүрлі қаланың мәселелерін алдық, және оның шешу жолдарын салдық осы пазылға. Мен өзім жалпы дизайнер болып табылам, графикалық. Өзім осы суреттің, осы біздің қозғалыстағы белсенділермен бірге осы суреттің эскизін салдық. Идея авторы мен жаңа адамдар жастар қозғалысының белсенділері мозаикалық туындыны әзірлеу үшін 2 ай уақыт жұмсаған. Әрбір суреттің айтар өз ойы бар. Бүгін оны құрастыруға жасы да жасамысы да бір кісідей атсалысты. Шара өте қатты ұнап жатыр. Бұнда жаңа құрастырғандықтарды қараған кезде, үстіне қараған кезде өте көркем, әдемі. LRT жаңағы барлық проблемалар барлығы осында қамтылған. Оның үстіне мына жерде балалар жүргендіктен, бұлар енді Астанада туып өсіп келе жатыр ғой енді. Сондықтан бала кезден бастап білгені жақсы. Алып пазылды Астана қаласы әкімдігінің дәл алдына құрастыруы да тегін емес. Ұйымдастырушылар билікке ел астанасының бүгіні мен ертеңгі көрінісі туралы ойымызды осылай жеткізгіміз келеді дейді. Жаңа адамдар жастар қозғалысының белсенділері келешекте бұл мозаикалық туындыны қаланың көрікті жеріне орналастыруды көздеп отыр. Азамат Серкан, Мирам Жүнісов, хабар 24. Грузияның Батуми қаласы сан түрлі мәдениет пен өркениетті тоғыстырған орталық қайналды. Портты шахар азелдердің мәдениетіне арналған фестиваль өткізіп жатыр. Ауқымды шара жайлы толығырақ тілшіміздің бейне материалында. Батумиде Азия мәдениетіне арналған фестиваль басталды. Сарғырлық елдері бас қосқан бұл шарада әр мемлекет өзінің ұлттық тағамы мен киімін, әдет-ғұрпы мен ойын сауық дәстүрін таныстырды. Батумиге Қытай шайының қалай дайындалатынын көрсету үшін келдім. Фестиваль қонақтарына біз ұсынған шай мен тағамдар ұнағандай болды. Жалпы біз Грузияда Азия елдері тағамдарының танымал болғанын қалаймыз. Мұндағы мақсатымыз Батумидің экономикасы өрлеп, туризмнің түлеуіне көмектесу. Фестивальдің негізгі идеясы діні мен ділі, көзқарасы мен талғамы бөлек азаматтарға тек Азия елдеріне тән құндылықтар мен қасиеттерді көрсету. Сонымен қатар аймаққа көптеп турист тарту. Фестиваль 6 аймаққа бөлінген. Оның ішінде тамақтану, ойын сауық, кино мен тағы да басқа алаңдар бар. Кешкісін тегін концерт өтеді. Бұл фестиваль бұған дейін Қытай жерінде ұйымдастырылды. Енді міне Батумиде шымылдығын түріп туристерді қарсы алып отыр. Ауқымды шара 42-тің 30-на дейін жалғасады, яғни Қаратеңіздегі туристік маусымының ең тәтті кезеңі аяқталғанға дейін жұмыс істейді. Ғани Мұқашұлы, Юлия Тужилкина, хабар 24, Грузия, Батуми. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.